Сәлем достар, сіздермен бірге Нұрболат, бұл ипотека академиясы. Өткен жолы сыйлықақыны қалай көбейтуге болатын жайлы лайфхакпен бөлісуге уәде бергенмін. Әлия, мемлекеттен бірнеше сыйлықақы алғың келеді ме? Әрине алғым келеді. Онда отыр және мұқият тыңда. Бір жылдың ішінде 2, 3, 4 тіпті бірнеше көлемде мемлекеттік сыйлықақыны алуға болатынын үйретемін. Мысалы, бұл Әлия, оның әкесі, анасы, ағасы және әпкесі бар. Олар ақшасын Алияның депозитінде сақтап, 138 000 теңге көлемінде бір ғана сыйлықақы алып отыр. Бірақ олар әр қайсына сыйлықақыны алады. Ол үшін әр отбасы мүшесіне жеке депозит ашып, ақшаны әр қайсында жинақтау керек. Сіз ақша жинау үшін отбасы мүшесінің әр қайсына депозит ашасыз. Жыл соңында әр жанұя мүшесі мемлекеттен 20% көлемінде сыйлықақы алады. Нәтижесінде сізде бір емес, бірнеше сыйлықақы болады. Ал пәтер сатып алатын кезде сіз бұл депозиттер мен сыйлықақыларды бір жинаққа біріктіре аласыздар. Әлия, саған бәрі түсінікті ме? Иә, әкем мен анама онлайн депозит ашсын деп хабарласып жатырмын. Керемет. Егер біздің ақыл кеңесімізді пайдалы деп санасаңыз, лайк басыңыз. Біздің қызықты каналымызға жазылуды ұмытпаңыздар. Соңғы жаңалықтардан қапы қалмас үшін қоңыраушаны басыңыздар. Келесі кездескенше. Тоқташы Нұрболат, опы дегенне келесі бейнероликте сол туралы айтып берші өтініш. Әрине, айтып берейін.